Сирияның Хомс қаласының іргесінде қарулы топ мүшелерін эвакуациялаудың екінші кезеңі басталды. Қазірдің өзінде содырлар мен олардың отбасы мүшелерін қосқанда 600-ден астам адам өңірден кетті. Олар автобуспен елдің солтүстігіндегі Идли провинциясына жеткізілуі тиіс. Содырлардың алғашқы легін көшіру 18 наурызда басталған болатын. Оның аясында қарулы топтың 1500-ға жуық мүшесі Түркия мен Ирадағы шекараға жақын Джралблус қаласына қоныс аударған. Айта кеткен жөн, бұған дейін билік Хомс қаласындағы оппозиция өкілдеріне рақым жасалатын жария еткен. Ол үшін содырлар өз еркімен қаруын тастап, құқық қорғау органдарында тексеруден өтуі тиіс. Бұған 500-ден астам адам келіскен. Қазір жақын маңайдағы тағы екі шаһардағы содырлармен ұқсас келіссөздер жүріп жатыр.